Саламатсыздар ма? Қазір бірінші тренингтің ең соңғы видеоларының бірі өз-өзіне бақылау жасау, қоршаған әлемдегі болып жатқан нәрселерден зейінді ішкі симптомдарға, ішкі жағдайларға бұру, немесе өзін анализ жасау деген невроздың ең бір қасіретті дейді, симптомын мен айтып, сипаттама жасап, бірінші тренингтің соңғы видеосын аяқтаймыз осымен. Адамда зейін болады. Зейін дегеніміз орысшасы внимание. Зейін бүкіл адамда қоршаған ортада не болып жатқан, өзінде адамда не болып жатқаны үшін бір берілген бір құрал бізге. Мен қазір психолог ретінде емес, өзім қарапайым түсінікті сөздермен айтып жатырмын. Бұны психологиялық терминдермен айтылса, сіздер түсінулеріңіз қиындау болады. Сол үшін қарапайым тілмен айтылып жатыр. Беріледі. Бәріміз бүкіл адам туылғаннан кейін айналасында не болып жатқанын, өзімде не болып жатыр, бүкіл бір видео наблюдение, видео бақылау құралдары бар ғой, сол сияқты бізге зейін берілген. Біз бақылаймыз. Өзімізді сақтау үшін, өзімізді қорғау үшін, өзімізге қауіпсіз орта жасау үшін бізде өз-өзіне бақылау, сыртқы ортаға бақылау, яғни зейін деген қабілет берілген. Енді невроз кезде адам, былайша адам, невроз емес адам, сыртқы ортадағы, ішкі ортадағы зейін, өзінің не бақылап жатқанына көп назар аудармайды. Болып жатыр ма, болып жатыр, сөйлеп жатыр ма, сөйлеп жатыр. Автоматты түрде жұмысқа барады, келеді, көретін киносын көреді, баратын жеріне барып, сонымен күн өте береді, өмір өтеді адамның. Бірақ невроз кезінде адамда мидағы миндалина деген бөлік дұрыс жұмыс істей алмайды деп айттым ғой өткендегі видеода. Жұмыс істей алмағандықтан түрлі алдында болмаған симптомдар болады адамда. Болмаған үрейлер болады. Мысалы, себепсіз үрейлер, ешқандай шындыққа жанаспайтын үрей, қорқыныштар пайда болғаннан кейін адам қорқа бастайды, зейінін өзіне қарай аудара бастайды, вниманиясын. Бүкіл сыртта болып жатқан нәрселерге зейінін аудармай, өзінде қазір мен не сезініп жатырмын, қандай ой келді маған, қандай қорқынышты ой болып жатыр. Қазір басым ауырып жатыр ма, ауырып жатқан жоқ па, денем қай жері ауырып жатыр, жүрегім лүпілдеп жатыр, денем дірілдеп жатыр, қай жеріме не болып жатыр. Бүкіл өзіндегі невроз кезіндегі симптомдарын біртіндеп өзінің бойынан тексере бастайды. Осылай тексере, оның мысалы үрейлі ой болып жатыр бөлек. Оған қосымша өзінің жағдайына қарай назар аударылған адамда тағы да үрейлі ойлар, бұлар да үрей ғой, қосылып бір-біріне үсті-үстіне қосылады. Қандай үрейлі ой келді, не болып жатыр, қандай симптом болып жатыр, мүмкін мен жүрегім ауыратын шығар, мүмкін мен онкологический ауру шығармын. Әр түрлі симптомдарын интернеттен, қазір интернет дамыған ғой, іздеп өзінің бойындағы жоқ ауруларды ойлап тауып бастайды адам. Міне осының өзі невроз кезінде бір проблемаға айналады. Мысалы, бір ауру, бір әдет бастасаңыз, 90 күнде бір әрекетті бастасаңыз, 90 күн істесеңіз, сол сізде әдетке айналады. Ол әдетке айналғаннан кейін, 90 күннен кейін ол автоматты түрде өзіңіздің жағдайыңызға назар аудара беретін болып қаласыз. Зейін өзі толық бір 80-90% сырттағы болып жатқан нәрселерден назарыңызды ішке қарай өткізіп, адам сыртқы әлеммен, әлемде болып жатқан оқиғалармен қоштасады невроз кезінде. Толық өзінің ішіне қарай шоғырлана бастайды бүкіл адамның зейіні. Ол бір үлкен проблемаға айналады. Өйткені миндалина дұрыс жұмыс істемегеннен кейін үрейлі ойларды сортировка жасап, мына ой сәйкес емес деген өзі істей алмай жатқаннан кейін тағы осындай күш, осындай өзінің симптомына назар аударылғаннан кейін оның үстіне үрейлердің топтамасында көбейіп жатыр ғой, саны көбейгеннен кейін адамда
мынандай біреудің мысалы айтып жатқан әңгімесін қабылдай алмай қалуы мүмкін. Немесе кітап оқи алмай қалуы мүмкін, мағынасын түсінбей не айтып жатқанын. Ми оның барлығына жұмыс істей алмай қалады, өзінің қызметін атқара алмай қалады. Немесе мысалы үшін, мысалы мен өзім оқиғамнан, біз киноға бардық. Кинода қасындағы адам сөйлеп жатыр, бірақ мен оның сөздерін түсіне алмаймын, қабылдай алмайсың. Bir сөзі қабылдалады, екінші сөз өйткені менің бүкіл зейінім өзімнің ішімде болып жатыр. Мен қазір қай жерім, мына жерде паническая атака болып қалса не болады? Мына жерде қазір мен жүрегім қатты дүрсілдеп жатыр. Қазір талып қалсам не болады? Басым айналып. Мына жерде көп қой, енді кинотеатрда адам көп болады. Не болады деген үрейлі ойлармен менің зейінім ана адамның сөзіне, айтып жатқан нәрсесіне, қасымда адамның сыртқа қарай зейін бұрылмай қалады. Сыртқа шоғырлана алмай қалады зейін. Бағыттай алмай қаласыз вниманияңызды сыртта болып жатқандармен. Сонымен бірге естен шығу, есте сақтау қабілеті бұзылады. Пин-кодтар, парольдар, үйдің, квартираның номері, қанша домофоннан үйдің номерін білмей қалуы мүмкін. Өзінің жазып жүрген парольдарын ұмытып кетуі мүмкін. Мысалы үшін қандай кітапты оқу керек еді? Өйткені мына жердегі көп үрейлі үрейдің мөлшерінің шамадан тыс болуына байланысты адамда басқа бөліктері толық жұмыс істей алмай, зейін сыртқа шоғырлана алмай, осындай проблема самоанализ дейді, өзін анализ деп адам өзінің ішкі әлеміне кіріп кетеді. Міне осы невроздың ең үлкен проблемасының бірі. Адамда ең үлкен проблемасының бірі. Енді не істеу керек енді? Мысалы невроз симптомдарында үрейлі шабуыл, немесе паническая атака, ұйқысыздық, қорқыныш пен үрейлі ойлар, озбырлық ойлар деген видео түсіремін мен біраздан кейін. Озбырлық ойлар келеді, мысалы біреуге пышақ тығып алу, кейін адам сол ой кегіңізде қорқып бастайды, өзінен өз арқасынан қорқыныш қосылады. Немесе балконға жақындаған кезде, қазір мен балконнан құлап кетсем не болады деген, мысалы өліп қалсам не болады деген қорқынышты ойлар, озбырлық қорқынышты ойлар да бұлар. Осының барлығы қосылып миға стресс қосымша. Енді барлық қорқыныш, үрейлі ойлар, немесе бағанағы үрейлі шабуыл, ұйқысыздық, осы симптомдар, ең басты симптомдары неврозда жұмыс істегенде ең бірінші кетеді. Оңай кететіндері осы ұйқысыздық, үрейге үйреніп бастаған сайын бірден ұйқысыздық кетеді. Осылай, бірақ ең қиыны осы самоанализ, өзін анализ. Ең соңынан кететіні, өзін бақылау жасау, осы симптоммен қоштасу қиынырақ болады неврозбен ұзақ уақыт зардап шеккен адамдар үшін. Не үшін? Өйткені бізде бұл әдетке айналған. Сізде ол әдетке айналған. Әдетті жасап алу оп-оңай біз үшін. Бірақ әдеттен құтылу қиынырақ болады. Бірақ ол мындай қорқатын нәрсе емес, жайлап өзгертуге, қалпына келтіруге болады. Енді не істейміз енді? Мысалы, таңертең тұрдық,